армысыздар, Алау телеарнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы. Алдымен аңдатпа. Қостанайда саябақтарға жарық орнатамыз деп мердігер компания ағаштарының табырын түбімен қопартып тастаған. Қала әкімдігі бұған не дейді? Мен Мәдина Ерқызы баяндай. Қандас мәртебесін алудың жеңілдетілген жолы қандай? Ол үшін нені білу шарт? Ненде құжаттарды рәсімдеу керек? Бұл туралы толығырақ мен Айдын Жакен баяндайтын боламын. Теңбіл доп шеберлері арасында футболдан мектеп лигасы басталды. Жарысқа облысымыздың 9-11 сыныптары белсенді қатысуда. Бағы мен бабы келіскен спортшылар сайысын көріп қайтқан мен Қарагөз Мақатова сәлдесон толығырақ тарқатамын. Аймақтың ауыл шаруашылығы саласындағы көрсеткіштері биыл ерекше төмен деп атап өтті өңір экономистері. Оған себеп екінші жаңа науқанның күрделі жағдайы. Жаңбырдан зардап шеккен шаруалар үшін үкімет қабылдаған шаралар ережені өзгертуі мүмкін. Бұл туралы облыс әкімдігінде өткен жиында айтылып, соңғы айлардағы өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуы талқыланды. Өңірдің өнеркәсіптік кәсіпорындары жыл басынан бері 2 трлн теңгеге жуық өнім өндіргеніне қарамастан, тау-кен өндіру секторында өндіріс көлемінің төмендеуі сезіледі. Экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы атап өткендей, бұл жағдайды жаңа нарықты өткізу есебінен біртіндеп жақсы жаққа өзгертуге болады. Негізгі капиталға инвестициялар 8,2, құрылыс жұмыстарының көлемі 21,2, тұрғын үйді пайдалануға енгізу 9,4. Көтерме сауда 5%-ке. Бөлшек сауда 2,7, көлік қызметтері 2,8%-ке өсті. Өңірдің өңдеу өнеркәсібі саласында жалпы өсім байқалады. Бұл ретте барлық көрсеткіштердің оң серпінін тек Қарабалық ауданы қамтамасыз етуде. Ал 6 өңір 7 көрсеткіштің 2-нің төмендеуіне жол берді. Олардың ішінде Қостанай, Амангелді және Жітіқара аудандары бар. Завершить уборочную кампанию. Ауыл шаруашылығы бойынша алдымызда егін жинау науқанын аяқтау міндеті тұр. Орақ маусымы өте қиын ауа райында жүреді. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша үкімет аграршыларға көмек көрсету үшін шаралар пакетін әзірледі. Оған осы жылға берілген шарттарды да кредиттерді де ұзарту кіреді. Облыстың құрылыс саласы да айтылды жиын аясында. Орын алған құрылыс жұмыстарының өсуі 17 өңірде тіркелген. Көлемі жағынан көш басында Қарасу мен Наурызым және Амангелді аудандары тұр. Мамандар мұны жоғары бағалайды. Осы ретте пайдалануға берілген тұрғын үй саны өткен жылмен салыстырғанда 10%-ке артқан. Алексей Краснов, Айдын Шакенов, Алау телеарнасы. Қостанай облысында құжатқа саусақ іздерін енгізу тестілеуден өтіп жатыр. Қазақстанда 1 қаңтардан бастап жеке куәлік пен паспорт алу барысында дактилоскопиялық тексеруден өту міндеттелмек. Соған орай халыққа қызмет көрсету орталықтарында арнайы аппараттардың жұмысы тексерістен өтіп жатыр. Қостанайлықтар ерікті түрде жаңашылдықтарды сынап өз бағасын берді. От начала. Вот видите, на видео все показывается. Все, что на видео показывает, все и делаете. Наталья Челикина жаңа құрылғыны сынап көріп, алғаш рет саусақ іздерін тапсырып жатыр. Бұл шамамен 5-10 минут уақыт талады. Жеке куәлігінің жарамдылық мерзімі өтіп, бүгін халыққа қызмет көрсету орталығына құжат ауыстыруға келген. Мұнда оған қызметкерлер алдағы жоспарланған заңдағы өзгерістер жайында түсіндіріп, саусақ ізін сканерден өткізіп көруге ұсыныс тастады. Я пришла сюда сделать документы. Мен бүгін жаңа құжат жасатуға келдім. Саусақ іздерін тапсыру туралы білмеппін. Бірақ бірден келістім. Көп уақытымды алған жоқ. Менің ойымша бұл халыққа ыңғайлы етіп жасалған. Алайда әзірше азаматтардың тапсырған саусақ іздері базаға енбейді. Себебі дактилоскопиялық сканер құрылғылар бар болғаны тестілеуден өтіп жатыр. Басты мақсат жаңа заң күшіне енгенге дейін техниканы жетілдіріп, барынша уақыт үнемдеу. Бүгінде облыс бойынша барлығы 33 аппарат жұмыс істеп тұр. Біз ерікті түрде сұраймыз, егер де қаласа, мысалы, ол өз саусақтарын техникалық түрде біз тестілеу жасаймыз. Яғни, қалай бұл іс жүзінде асады, қанша минут, қандай техникалық қиындықтар туып жатады, соның барлығын біз білуіміз үшін, сондай азаматтарға біз өз еркінде ұсынамыз. Көші-қон қызметі басқармасының айтуынша, бастапқыда қостанайлықтардың белсенділігі жоғары болатын. Алайда соңғы уақытта олардың саны біршама азайған. Себебі көбі ақпараттың өзгенің қолына түсуінен қорқады. Алайда жауапты ведомство дактилоскопиялық деректер базаға арнайы шифрмен енгізілетін мәлімдеді. Яғни азаматтардың аты-жөні және өзге де деректер көрсетілмейді. Валерий Тошев, Мәдина Ерқызы, Алау телеарнасы. Қостанай тұрғыны криптовалютамен заңсыз қылмыс жасады деп айыпталуда. Айыптауда айтылғандай, ол бірнеше жыл бұрын цифрлық активтерді айырбастауға кіріскен және осылайша алаяқтық әрекеттерді жасауға және қылмыстық жолмен алынған ақшаны шетелге шығаруға ықпал еткен. Заңсыз кәсіпкерліктің нәтижесінде айыпталушы аса ірі мөлшерде табыс тапқан. Сот отырысында біздің түсірілім тобы да болып қайтты.
Сотка Костанайдын 35 жастағы тұрғыны Денис Галкин келді. Айптауды айтылғанда 2020 жылы ол банк саласында сондаяқ IT технологиялар саласында тәжірибесі бар қылмыстық ниетпен әрекет еткен. Ол виртуалды криптовалюты айырбастау пунктін жасаған, қылмыстық әсте қамтамасыз етілмеген цифрлық активтер деп көрсетілген. Галкинге тиесілі веб-сайт KZAdmin.com қызметі электрондық цифрлық активтерді сату және сатып алу болып табылатын. Жеке тұлғаларға, оның ішінде резидент еместерге Қазақстан Республикасында кез келген фиат, еркін айырбасталатын валюта үшін қамтамасыз етілмеген. Электрондық цифрлық активтерді, оның ішінде криптовалютаны жеке басын ресми сәйкестендіріп отырып, ақшалай қаражаттан шығу тегін нақтылаусыз сатып алуға мүмкіндік берді. Сайтының қызметі айыптаудың пікірінше қаржылық пирамидаларды қызметке тартатын адамдар тарапынан алаяқтық әрекеттер жасауға, сондай-ақ қылмыстық жолмен алынған қаражатты шетелге бақылаусыз шығаруға ықпал ететін орта болған. Прокурордың айтуынша, Галкиннің криптовалюталармен операциялар жүргізуге лицензиясы болмаған. Ол өзінің қызметі туралы уәкілетті органдардың ешқайсына хабарламаған. 2020-2022 жылдар аралығында KZAdmin.com сайтының қызметін Галкин Қостанайда солтүстік батыс шағын ауданында орналасқан өз үйінде. 2018 жылдан бері KZAdmin.com сайтында болған айырбастау пунктінің клиенттерін жинақтаған. Галкин тексеруден өткен клиенттерден сайтқа өтінімдерді және электрондық цифрлық активтерді сатып алғысы келетіндер өз бетінше қабылдаған. Клиенттер ақшаны Галкиннің жеке кәсіпкер ретінде тіркеген анасы мен өгей әкесінің банктік шоттарына аударды. Ол бір сағат ішінде сатып алу, сату операциясын жасаған. Айыптау қорытындысы бойынша алынған табыс аса үлкен екен. Кірістердің KZAdmin.com веб-сайт түсімдерінің сомасы өзінің банктік шоттар арасындағы аударымдарды, сондай-ақ депозитке салымдарды есепке алмағанда 2022 жылғы 7 шілдеден 2022 жылғы 31 желтоқсан аралығындағы кезеңде сомасы 1 млрд 763 млн 927 мың 767 теңгені құраған. Галкинге асары мөлшеде табыс табумен байланысты заңсыз кәсіпкерлік, заңсыз банктік микроқаржылық қызмет бабы бойынша айып тағылды. Қылмыстық кодекске сәйкес айыппұл 5000 айлық есептік көрсеткішке дейін болуы мүмкін. Бірақ мүлкі тәркіленіп 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Сотталушы кінәсін мойындамады, процесс барысында куәгерлерден жауап алу басталды. Қостанай облысында полиция көлік апатқа ұшырады. Аталмыш факті бойынша қызметтік тексеру жүргізіледі. Аймақтың полиция департаменті қызметкерлерінің айтуынша, Қамыс ауданының учаскелік инспекторы Ливанов ауылының тұрғыны көршісіне шара қолдануды сұраған үшін барған. Ол ұзақ уақыт бойы ішімдік ішіп озбырлыққа жол берген. Учаскелік инспектор тәртіп бұзушыны аудан орталығына медициналық куәландыруға және одан әрі емдеуге анықтаушын алып келеді. Бірақ Қамысқа барар жолда алдын ала мәліметтер бойынша құқық бұзушы қызметтік автокөліктің жүргізу процесіне араласып, нәтижесінде ол жолдан шығып пойыз қақылаған. Жолаушы мен дене жарақатын алған полиция қызметкері аудандық ауруханаға жеткізілген. Инспекторға жедел жабық ми жарақаты мен мидың шайқалу диагнозы қойылды. Тергеу қорытындысы бойынша осы факт бойынша іс жүргізу шешімі қабылданды. Ол құқық бұзушының әкімшілік немесе қылмыстық жауапкершілікке тартылатынын анықтайды. Енді қандас мәртебесін бір терезе қағидаты бойынша алуға болады. Қазақстанда құтты мекен атты мобильді қосымшасы іске қосылды. Ол азаматтардың өтініш беру процесін жеңілдетуге және жеделдетуге бағытталған. Қосымша қалай жұмыс істейді, артықшылықтары неде? Тілшіміз біліп қайтты. Бұған дейін этникалық қазақтар қандас мәртебесін алу үшін халыққа қызмет көрсету орталығына жүгінетін. Биыл 1 қаңтардан бастап аталмыш қызмет орталығы мұндай мүмкіндікті ұсынбайды. Енді азаматтар өз өтінімдерін құтты мекен атты мобильді қосымша арқылы бере алады. Өтінім 35 күннің ішінде қарастырылады. Бұл қолданбаның іске қосылуы қандастардың ата жұртқа келуіне айтарлықтай сеп болмақ. Құжаттарының толықтығын тексереміз, яғни әрбір көшіп қонушының өзінің төл құжаты, егер өзі жалғыз болмай отбасы мүшелері болатын болса, олардың да әрбірінің жеке туу туралы куәліктері болу керек. Егер ол басқа елден келген болса, Өзбекстан, Моңғолиядан, Түркменстаннан міндетті түрде олардың аудармасы болу керек құжаттарының, және нотариалды куәландырылуы керек. Сала мамандарының сөзінше, 2 апта ішінде құтты мекен қосымшасы арқылы 5 өтініш қабылданған. Қандастардың көбі қолданба жайында әлі де бейхабар. Сондықтан да түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр. Айта кетейік, жыл басынан бері қандас мәртебесін алу үшін барлығы 800-ге жуық этникалық қазақ өтінім білдірген. Қандас мәртебесін алу мерзімі 1 жылға беріледі, ал ұзарту мәселесі ол кезде жаңағыдай толық құжаттар керек емес, өйткені ол оған дейін берілді ғой, сол себепті бір ғана өтініш береді ұзарту деген. Ол 6 айға дейін ұзартылады. Осы екеуі айырмашылық болады.
Сонымен қатар, бұл қандастар мен қоныс аударушылар үшін жаңа ипотекалық бағдарламада іске қосылды. Осы ретте оларға арнайы экономикалық ұтқырлық сертификат арқылы тұрғын үйге көтерме қаражат қарастырылып отыр. Бұл шамамен 130 айлық есептік көрсеткіш көлемінде. Виктор Баташ, Айдын Шайкенов, Алау телеарнасы. Саябаққа жарық сымын тартамыз деп, ағаштың түбін тамырмен қопарып тастаған. Қала тұрғындар бұл барып тұрған зиян кестік деп наразылықтарын білдіріп жатыр. Қала әкімі Марат Жүндібай бұқаралық ақпарат құралдарынан бұл туралы ести сала оқиға орнына барып, жағдайды өз көзімен көрді. Бағалады, арнайы комиссия құрды. Мадина Ерқызы тарқатады. Бұл қаланы абаттандыру жұмыстары қарқында. Мұндайлардың бірі орталықтағы және Жеңіс саябағында басталған еді. Алайда мердігер сым тартамын деп ағаштардың түбін тамырмен қоса қопарып кеткен. Қазір қала орталығындағы саябақтың көрінісі осындай. Мердігер компания жарық сымдарын өткізу үшін тереңдігі шамамен 30 сантиметр болатын шұңқыр қазған. Ал техниканың тұмсығы мына ағаштардың тамырын түбінен шауып, тіпті діңгегінде зақымданған. Ал осындай ағаштарға мынандай белгі қойып кетіп жатқан сыңайлы. Тот, кто делал, и тот, кто разрешил. Бұны істеген адамды да, бұған рұқсат бергендерді де жауапкершілікке тарту керек. Өз қаражаттарына жасағандарының орнын толтырғаннан бөлек, барлығын қалпына келтіруі тиіс. Әрине, ағаштар енді өсіп шыға ма, жоқ па, кім білсін. Все деревья теперь пропадут. Енді барлық ағаш өліп қалатын болды. Білмеймін, бұл сұмдық қой. Кеше осы жерден өттік. Бұған түбегейлі қарсымыз. Сколько растений есть? Примерно 15-20% испортили. Мына жердегі ағаштардың шамамен 10-15% зақымдалған. Кеше бір орманшымен сөйлестім, көрсеттім. Маған айтты, бұл ағаш көп болса бір қыстап шығуы тиіс. Өйткені кейбір тамырлары аман қалды. Бірақ бір жылдан соң түгел өліп қалады деді. Кеше қала әкімінің тапсырмасымен дереу комиссия құрылды. Құрамына жергілікті полиция қызметкерлері мен білікті биолог мамандар кірген. Бүгін таңертең жұмыс басталып кетті. Алғашқы зерттеу нәтижелері де дайын. Жеңіс саябағында 7, ал орталықта шамамен 10 ағашқа зиян келтірілген. Сейчас время благоприятное. Қазір ауа райы қолайлы болып тұр. Сондықтан тамыр жүйесі зақымдалған ағаштардың түбін топырақпен жауып қою керек. Суаруды артық етпейді. Жағдайлары тұрақталады. Барлығы өз орнына келеді. Онда үлкен шығын келтірілмеген. В целом хочется отметить, что по итогам комиссия мүшелерінің жұмыс қорытындысына сәйкес тиісті шаралар қолданылатын болады. Кінәлі деп танылғандар міндетті түрде жауапкершілікке тартылады. Қазір зақым келген ағаштар саналып жатыр. Қазір қала әкімінің тапсырмасымен мұндағы барлық жұмыстар уақытша тоқтап тұр. Хамза Нұрпейісов, Валерий Тошев, Мадина Ерқызы, Алау телеарнасы. Қостанай облыстың аумағында бір апта ішінде 14 өрт болды. Олардан 3 адам зардап шекті. Біреуі жарақат алды, тағы екеуі балалар көміртегі тотығымен уланды. Өңірдің төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері кейбір өрттер қандай жағдайда туындағанын айтып берді. Бір апта ішінде өңірдің төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлерінің мәліметінше Рудный және Жангелді аудандарында бір өрттен, Федоров ауданында 2 өрт тіркелді. Үшеуі Әулекөл және Ұзынкөл аудандарында, төртеуі Қостанайда болған. Негізгі себептер қысқа тұйықталу, өрт қауіпсіздік ережелерінің бұзылуы, жану құралдарын абайсыз пайдалану және бір қасақана өртеу тіркелген. Өрттен ең көп зардап шеккен Ұзынкөл ауданы, Сатай ауылының тұрғыны. В одноэтажном четырехквартирном жилом доме барачного типа. Барақ үлгісіндегі бір қабатты 4 пәтерлі тұрғын үйде 40 шаршы метр аумақтағы пәтерлердің бірі өртеніп кетті. Үшінші дәрежелі дененің күйіктері бар пәтересі оқиға орнынан орталық аурухананың хирургиялық бөліміне ауруханаға жатқызылды. Ер адамның жағдайы өте ауыр. Өрттің алдын ала болжамы отпен абайсыз болу. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлерінің мәліметі бойынша 37 жастағы ер адам төсекте темекі шеккен, қазір ол жансақтау бөлімінде. 15 қазан күні Федоров ауданы орталығының жеке саманнан жасалған үйлерінің бірінің верандасында белгісіз себептерден өрт пайда болған. Нәтижесінде ол ас үй мен қонақ бөлменің төбесін зақымдаған. 24 жастағы үй иесі үйден өзі қашып шыға алған, ал 39 жастағы оның қонағын өрт сөндірушілер құтқартты. Екеуі де мас болған. Сол күні таңертең Қостанай ауданы Озерное ауылында жылыту пешін пайдалану ережелері бұзылғандықтан және оның мұржасы тазаланбағандықтан 2 адам зардап шеккен. Отравление угарным газом дети 2016-го и көміртегі тотығымен улану 2016 және 2021 жылы туған балалар Қостанай облыстық балалар ауруханасына жатқызылды. Оқиға орнына төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері 2 адам және 1 техника шықты. Бұл факті бойынша үй иесі әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оған 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынуы мүмкін. Бұл 17 мың теңгеден астам қаражат. Алексей Краснов, Мадина Бултаева, Айдын Шайкенов, Алау телеарнасы.
білімді, тәрбиелі әрі денсау ұрпақ ұлттың ең қымбат байлығы. Бүгін теңбілдеп шеберлер арасында ұлттық мектеп лигасы жобасының облыстық кезеңі басталды. Жарысқа өңіріміздің түкпір-түкпірінен келген 8 команда бақ сынады. Бағы мен бабы келіскен спортшылар сайысын көріп қайтқан әріптесім Қаракөз Мақатова толығырақ тарқатады. Ұлттық мектеп лигасы жобасы жыл сайын спорттың 10 түрінен өткізіледі. Атап айтсақ, жеңіл атлетика, футбол, баскетбол, шахмат, тоғызқұмалақ, үстел теннисі және шаңғы спортын қамтиды. Негізгі мақсат салауатты өмір салтын насихаттаумен қатар патриоттыққа тәрбиелеп, республикалық жарысқа қатысатын мектеп командасын анықтау. Бұл мектеп оқушыларының арасындағы ұлттық мектеп лигасы былғары доп жарысының ақтық финалдық ойындары бұған шейін бұл өзі спорттық ұлттық лигасы 4 этаптан тұрады. Бірінші этап ол мектепшілік спорттық шаралар, екінші аудандық қалалық шаралар, үшінші дивизиондық зоналық ойындар, төртінші ең соңғысы осы финалдық ойын осы. Бүгінгі сайысқа Қостанай облысының 4 қала мен 16 ауданының командалары келіп отыр. Қатысушылар солтүстік, оңтүстік, батыс, шығыс атты 4 дивизионға бөлінген. Әр дивизионда 5 команда өзара бақ сынасқан. Бүгінгі жарысқа топ жарған 8 команда қатысып жатыр. Дүбірлі додаға қатысушылар 9-11 сынып оқушылары. Көрермендер мен қатысушылар дән риза. Біз осы жарысқа келу үшін бірінші мектепшілік кезеңнен өттік, содан кейін қалалық жарыста 12 команданың ішінен бірінші орын алып, наурыздың дивизиондық жарысқа жолдама алдық. Наурыздың дивизиондық жарыста Жангелді, Амангелді, Әулекөл сынды командалармен бақ сынасып, жеңіске жетіп, осылай облыстық жарысқа келіп тұрмыз. Ұлттық мектеп лигасы жарысында жеңімпаз атанған команда республикалық сайысқа жолдама алады. Олжас Есенжігітов, Қаракөз Мақатова, Алау телеарнасы. Осымен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше күн жақсы болсын.